Хабар арнасының тікелей эфирінде ұйқым келмейді. Біз жалғастырамыз. Енді жаңа айтып жатырмыз ғой. Студент көке деген кино бұйырса, осы 90-ның 27-сі шығады. 21-і. Да, 21-і, я кешірім сұраймын. 21-і шығады. Енді ол киноны қазір күтіп отырған сіздердің конкуренттеріңіз өте көп шығар. Менімше. Бар. Сондай керемет, сондай киноиндустрияның акулаларымен бәсекеге түсуге қорқпайсыздар ма? Жоқ, қорқпаймыз. Біз құламыз десеңші. Иә, қорқпаймыз. Неге? Өйткені мен өзіміздің жобаға сенімдімін. Сосын қашанға қорқа береміз? Көрейік та, күшіміз сынап десең де. Және бұл фильм толық 100% қазақ тілінде шығады екен. Иә, қазақ тілінде. Енді 100% демей қояйын. 99.900% деп айтайыншы. Яғни орыс тілі басқа тілде аралас аз мүлдем. Аз, иә. Бұған дейін бір түсінік болды ғой, әрбір фильмдерге біз орысшаны қосып отыруымыз керек, өйткені біздің аудитория қазақша мен орысшаны араластырып сөйлейді деген бір түсінік қалыптасты, әйтпесе өтпей қалады деген сияқты. Бұған байланысты пікір қандай енді? Жоқ, қазір енді әлеуметтік желілерді қарасаңыз да барлық жерде көзге көрініп тұр. На қазақы аудитория ол қазір басым. Басып кеттік. Біз орыс тілінен асып кеттік, озып кеттік. Шүкір. Сондықтан үйтіп тартыншақтай беруге болмайды. Өз уақытысы келді, қазақ тілді алға қойып, өзіміздің тілде, қазақ тілді көрермендерге қазақ тілді жақсы жобалар жасап, соларды көрсетуге әбде мүмкін. Біз соны енді оны біз жасамаса кім жасайды? Иә. Кассасы неше? Менің кассасы. Фильм кассасы. Болмай жатқан шығының... А, шығына? Шығын. Шығына 100 миллионның аржақ бер жағы. Студент көкен қанша дейсіз? Соны айтып отырмын. 100 миллионның аржақ бер жағы. 100 миллионның аржақ бер жағы. Бұған дейін сіз 2 фильм түсірдіңіз, енді мұны үшіншісі. Иә. Демек 300 миллион шығын сізден шықты. Әр фильмді шамамен 100 миллионның аржақ бер жағы десек. Иә. Пайда қалай болып жатыр? Пайда әр кезде әр қалай. Енді... Жоқ, менімше Дастан Мырзаның сондай кинолары өте сапалы. Қаражат жағы негізі онша ешкім айтқысы келмейді. Айтайықшы. Не деп айтайық? Жоқ, Құдайға шүкір, барлық жоба табысты болды менде. Жақсы табыспен шықтық. Бірақ енді нақты соның санын айтқым келмейді. Көз тиіп кетемін деп қорқамын. Мен бір ауыз әңгіме қосайын. Әрине. Қаражат жағына мен көп араласпаймын. Негізі медальдің екінші жағы бар дейді. Қазір жаңа Зарина қарындасым айтып жатыр ғой, әріптестер көп, жаңа бақталас жағы қалай болып жатыр деп. Мысалы, Әзіл Ысқақ театрда көп болған. Біз өзіміз тамашаға қарап өстік, сол жақтан үлгі алдық. Содан кейін Бауыржан шоу болды, сосын жаңа Күлкі керуені деген театр, Шаншар, жаңа Алдар Аспан, Екезу көп қояды. Сосын көбейіп кетті бұл анау-мынау деп. Әр театрдың өзінің көрермені бар. Қандай әзіл айтады, қандай ой деңгейі болады, көрермендерді сол театрдың сондай болады да. Енді кино жайына келсек, қаражат емес, бұл жерде әр киноны көргенде де кейбір киноны қайталап көруіңіз келеді. Киноны көргенде адам әсер алу керек, ой түю керек, жақсы жағынан үйреніп, жаман жағынан жиіркеніп деген сияқты. Бір кино деген енді бір кітапты бір жарым сағатта жаңағы көз алдында кейіпкер арқылы бойға сіңіру керек қой. Сондай сапа жағынан енді біздің көрермендер біледі, біздің көрермендер Дастан медианың киносын. Күшік құданы көргендер, Донорды көргендер, Студент көке олар енді қазір ойланбастан бар. Міндеттерде келеді. Иә, өйткені сапа жағынан жаңағы сценарий, соның айтатын ойы бар, әсер алатындай. Мен өзім киноны алып көрген жоқпын. Түстім ғой бірақ білем ғой. Бірақ та жаңағы Дастандардың офисіне барып, достары бір көрейікші, енді шыдамайтын жігіттер де болады. Қалай болып жатыр деп. Тіпті сол жігіттердің өзі көңілдері босап жылап шығып кетті. Керемет. Негізі Дастан мырза еш конкуренциядан қорықпайды меніңше. Өйткені осы жақында ғана тағы бір кино түсіріп тастапсыз. Бірақ атауы сондай қызық, ерекше. Онда бар да, тағы да, қалай да? Фильмнің аты «Онда біреуден туып ал». «Онда біреуден туып ал». Натерк, не дейсің бұған? Бұл қалай болды сонда? Ол әдейі жасалған сондай атауы ма? Не туралы? Жоқ, негізі әдейі жасалған емес. Ол... Пиар ход шығар бәлкім. Есіде фильмнің...
filmdeki okuyga sol bir sözben ayta salığa bulat. Bulay karıp tursanız. Yani bırak onu yanda barıp körmey türüp köp adamların kulağına türpide tiyet jağağa atau. Ütkene bir türlü koy bu ne degen söz mü aldı? Kezinde mına Kışık Kuda degen filmnin atauına köpşiligi jarmaskan. Mınauñ ne sen tuasın ba? Kazakta Kışık Kuda degen söz jok. Se Kuda degende kazaktar kudaydai sıylaydı sen. Sol atauları sizdin filmderiniz ereşe. Kışık Kuda, Donbor, endi Student Köke, endi onda Bireuden Tuubal. Bul degen Baytkan kezdegi kızlardı dürüst emes bağıtqa itirmeli emes pe filmin atı? Sol atauının özü intriga tuğdurdı qoy. Sosın barğandan keyin köredi de sosın soğumen kelisedi. Dastan Mazan'ın cevabı kadimdi. Kerimet. Nık nık. Nık nık. Barat köret. İya. Bu ne atau, ne kısgelte barat o ben. İya. Öyde oy özgüret. Şimdi bu kinoda Juan'dık ağa siz joqsız. Жо жок. Неге? Энди кайта-кайта бара бер. Гонорар кымбаттап кетти мен. Жо жок. А, гонорар демес. Энди ол мисалы рөлүм келетин кейипкер болот. Эгер өйдө мен өйдө кажетим жок болсо мен неге баруум керек? Өйдө менин рөлүм болмаса. Сонун ол жерде энди атау жаңгандай болгондан кийин ол ер азаматтардын көп катысы жок да. Дастан, сиздин ордуңузга Тәвекел Мүслим да алып. Е, Дастан мырза, Тәвекел Мүслим энди ага да мыкты эмес го? Жо, ол жаш жигит да энди ол. Жаш. Bizler sen jasın. Ya endi ol filmde ağamızdın jasına say rol bulmadı. Sonduktan başka aktörler oynadı. Jañağı Tәвекел Мүслим oynadı. Sosın bastı rolde Jıldız Abdukarimova. Negizgi en bastı rolde Jıldız Abdukarimova. Biz Jıldız ekemiz bıltır robot kelin. Ayıl degen robot ayıl. Ya. Birge basırıldı tüsüp koyamız. Onu kazır na, körşü Özbek halkı solcakta körşetip yatır. Senari soyaktan bu. O kezinde 90'lı yılları Temir Hotun degen Özbek ağayınlarının senari boyunca Tülgen kino yani. Ya. Sonra na, Mandarin Pictures degen Çimkent'te azamatlar var. Sol Dastan Qatarlı azamatlar. Jaksı Eñbek Körjigitler kazak. Solar barıp avtorlık ruhsatını alıp jañağı kızından da ana kısa ömürde mektup etken sonra biz endi kazak yığıp özümüzün kazaki mentalitetke angaylap sürekli ruhsatın alıp kelisin berip bu jaqta körsetildi hazır so jaqta körsetip jatır endi Jıldızdı bilmeyim ağa siz Bayan Maksat kızı men idealni kelesizdir o endi şun men ya endi siz öte jarasımdı öte jarasımdı jup qop kelesizdir Dastan ideyalar artı jaqtan keledi qo degenmen men sizden savaldı qoyunçu siz filmlerinizdin ssenariinin basın bölümünü özünüz jazasız endi kömekçiler bar qo elbette janıñızda ya kömekçiler boladı ya qaydan kelip jatqan energiya qaydan kelip jatqan ideya bunun barlığı ne bir filmler çıkıp jatır sizlerdin kompaniyalarınızdan endi ойдан туулады ғой барлығы. Мысалы мен оны бір жерден көріп алып оны көшірмеймін. Біреудікін қайталау, ұрлау деген ондайдан мүлде аулақпын. Мен не болса да өзіміздің қазақы ортаға таныс, барлығымызға таныс, сондай бір дүние жасағым келеді әрқашанда. Сосын ол фильм құр әшейін бір жай күлкіге құрылған фильм ретінде мен түсіргім келмейді. Ол болғаннан кейін әзілі де салмақты ойы да болу керек, халыққа бір берер бір нәрсесі болу керек. Әйтпесе құр мағынасы жоқ бір жеңіл әшейін вахаха махаха деген кино шынымды айтайын толып жатыр. Ондай кино жетеді. Мен енді олардан бір ерекшеленуім керекпін ғой. Сондықтан мен сондай бір мағыналы фильмдер жасауға тырысамын. Біз сіздің немесе өзге де енді сіздің демей қойыңызшы өзге де кинопродюсерлердің фильмдеріне қазір жарнама жасағымыз келмейді дегенмен де дәл осы уақытта сізбен қатар шығатын біраз фильмдер дайын тұр айтқан кезде стартты беруге күтіп отыр уақытын қалай әріптестеріңіздің фильмін қалай бағалайсыз сіз мен әлі көрген жоқпын ол фильмдерді енді көргеннен кейін олардың алдыңғы фильмдерін аяқ алсын көргеннен кейін барып бағасын беруге болады ол бір екіншіден мен шынымды айтайыншы мен ешкіммен жарыспаймын мен жарыспаймын мен өзім шаруамды жасап жатырмын бір қалаған уақытымды белгіледім мен сол уақытта шығып фильмді көрсеткім келеді болды менде ондай бақталастық жоқ
Өйткені жаңа жыл уақыты, елдің барлығы демалыс, қыдырыс деген сияқты. Қайда барсақ? Иә, неше фильм шықса да барлығымызға көрермен жеткілікті. Жетет десеңіз. Иә. Керемет. Мұқағали Мақатаев атамыздың өлеңі бар ғой, күндесік деген. Аха. Жаңағы күндес таласқан өнерің өнер болмайды дейді. Анда саң айтып отырған. Сондықтан ол көрермен бағасын өзі береді. Әтпесе бір жағы қуануға болады, қазір отандық кинолар өте көп. Жатыр. Иә. Өте қуанышты. Бір жағы, жақсы жағын айтайық, қазіргі жастарға сүйсінесің. Иә. Мынау соңғы келген техника, камера бәрін меңгеріп алған қазақтың жастары. Мхм. Керемет. Өте күшті. Қазір иә. Барлығын жандандырып осы жаңағы сәндеп, әрлеп, бояп, дыбысқа дейін. Ол жағы керемет қой. Ізденісте ғой. Кино. Сонан соң мүмкін жастар кинода. Баяғыдай үлкен кісілер жоқ. Солардың бәрі мамандық қызға қызға сол жерден жаңағы бір бірімен дос табады, тілдеседі, үлкен сыйлайды. Ол жердің өзінің бір мәдениеті бар. Ал енді әрине отандық кино әттеген ай деген кинолар да көп. Бар ғой, иә. Олар көбірек қазір. Мысалы, бір жылда 20 шақты кино шығады Қазақстан өзінің отандық. Жаңағы әр соның ішінде енді бір бесеуі жақсы әсер берсе одан да көбейді. Қазір орташа есеппен бір 50 кино сәнге шығып тұр. Дами берсін, ең бастысы көп болған жақсы. Бәсекелестік болады, бәсекелердің ішінен дастан сияқты мырзалар, Құдай қаласа, сапасы бозып шығады деген сияқты. Іріктеледі ғой, уақыт келеді. Ақырын келе жатырмыз, анау айтады ғой, көш жүре түзеледі дейді. Иә. Жаңағы ішіндегі анау көңілге қонымсыз болып жатқан фильмдерді бір рет күйер, екі рет күйер, одан кейін жаңағы жіберген қателіктерді жібермейді ғой. Ал біздің телеарна ұйқым келмейді бағдарламасына тағы да бір қолдау болсын сіздерге. 21 желтоқсаннан бастап еліміздің барлық кинотеатрларында Құдай қаласа студент Көке фильмі бас рөлде Қуандық Шәкіржанов, қадірмен телекөрермен біз сіздерді шақырамыз. Және миллион жұмсаған фильм миллиард алып келсін енді. Өзіңіз құпия ретінде сұрап отырсыз ғой, иә. Миллиардтар көп болсын, миллионер емес, миллиардер қазақ болып жүрсеңіз, Құдай қаласа, иә. Енді Қуандық ағамызды деймін да. Бұған дейін қателеспесем 3 рет шақырдық. Қатта жаздық, хабарластық та, тіпті адам салдық ортаға, бірақ келмеді. Дастан мырза келеді, бірге келесіз ба деп едік, бірден келесе кетті. Бір жағынан енді бұл кісілер екеуі тандем ғой. Бұрыннан бері бірге жұмыс істейді. Жоқ, мен жаңағы не дейді? Еркін актермін. Ешкімге тәуелсіз. Жоқ, бір жерде тәуелді театрға или бір жерге байланып қалған емес. Мен еркін актермін. Жаңағы Зайлина шақырады кино, барып Зайлина киносына жам, сіз шақырасыз, сізге барып түсемін, уақытым бос болса. Өзім білемін десеңіз. Иә, сіздер шақырған кезде, әрине елемес келіп шақырғандарыңызға үлкен рахмет. Келе алмағаным үшін көрермендердің алдында кешірім сұраймын. Бұл телеарнада өзімізге кезінде қызмет жасадық қой. Бірақ съемка кездері болып қалды. Үлгермей қаласыз. Иә, үлгермей қалдым. Оның үстіне Алматыда болса арасында барып келу керек еді. Сіздер мына 1 сағат бағдарламаның өзіне 1 күн уақыт кетеді. Дұрыс айтасыз. Енді осы жол сәтін салып мінекей бірге. Рахмет аға. Аға бір сұрақ қояйыншы, енді асылып жатсыз ғой, жақсы әңгіме жүріп жатыр. Екеу ғой. Аха, фильмдегі гонорарыңыз қанша болып тұр қазір аға? Оны жаңағы дастан айтпағандай біз де айтпаймыз. Ол жеке құпия. Мен мәселен фильм түсіретін болсам, мен де ақырындап білім керек. Сен түсіретін кезде айтасың, сонымен келіп сөйлесесің. Маған жеке хабарласасың. Ол енді әр мысалы хабар арнасы да, ұлттық арнада сериалдар түсіреді. Иә. Әр телеарнаның өзінің сериалға бөлінген қанша сериалдан тұрады, бюджеті бар. Соған лайықты актерлар шақырады. Стажы бар актерлардың. Бас рөлде ме, орта рөлде ме? Сол сияқты ол еңбек ақысы бәрі есептелінеді ғой. Дұрыс аға. Әрине бас рөлдерде қымбатырақ сұраймыз. Аға, біздің мақсат сіздің қалтаңызға қарай шабуыл жасау емес, жай ғана қызығушылық танытып жатқанымыз ғой. Енді айтыңызшы аға, уайымдап жатқан себебіміз тағы да бір. Соңғы жылдар денсаулығыңыз мазалап жүр деп естіді. Денсаулық енді қатты мазалаған ештеңе жоқ. Бәрі дұрыс па, тыныштық па? Ол мысалы жаңа көлікте 10 жылдан кейін кішкене маяк бастайды, ходоктылар келеді. Ходоктыларын жақсылап тартып бір жаңағы нетіп қоясың ғой. Енді тартып алдыңыз ба? 10 жыл бойы қарамадыңыз ба? Уақыт жоқ. Қазір орта жасқа келгенде анау бір кішкене гыржа сияқты бірдемелер аллергия сияқты пайда болуы мүмкін да. Қазір кішкене аллергиямен сол мазаланып жүрген жайым бар. Аға, аллергия бәрімізде бар. Енді гыржа жоқ дегенмен аллергия бар. Бірақ 2 жыл бойы күресіп келе жатқан бір сырқат бар дегендей қылдыңыз. Аздап аздап жазылып қалдым. Жазылып қалдыңыз. Бәрі дұрыс, иә? Бәрі дұрыс. Аға, ауырмаңыз. Иә.
Biz sizi jaksı görüyoruz. Dürüst bolsa boldu. Dürüst, dürüst. Ақша, сосын қай жерім ауырды, соны айтпаймын.